17 жастағы бозбалаларды әскер қатарына шақыру үшін тіркеу жұмыстары басталды. Ал 18 бен 27 жас аралығындағы азаматтарды мерзімді әскери қызметке шақыру бұл Наурыз бен Қазан айында жүргізіледі. Былтыр облыстың 1500 тұрғыны еліміздің түрлі әскери бөліміне отан алдындағы борышын өтеуге аттанған. Ал әскери институттарға түсуге 9-10 сынып бітірген оқушылар мен Жас Ұлан және Арыстан мамандандырылған лицейінің түлектері 1 сәуірге дейін өтініш беруі қажет. 20 жылы 100-ге жоқ ниет білдірген әскер борышын өтеп келген запастағы әскер міндеттілер ниетін білдіріп, солар жұмысқа орналасты. Осы Ақтау гарнизоны бойынша әскер бөлімдерге барып, жұмысқа тұрақты жұмысқа орналасты. Сол осы 100 адам үстінде келісімшарт бойынша әскер қызмет бос лауазымдарға азаматтарды тартамыз деп ойлаймыз.